Бүгін Инстазонда Сәкен Майғазиев ән кешіне шақырады. Надежда Мейхер өз киіміне жарнама жасады. Ирина Шейк көрсетілімде. Толығырақ білу үшін бізбен бірге болыңыздар. Әнші Сәкен Майғазиев жанкүйерлерін Шымкент қаласында өтетін ән кешіне шақырды. Арулар күнінде өткелі жатқан бұл кешке әншінің әріптестері Мейрамбек пен Кенжебек келеді ме, жоқ па? Осы сұрақ қызықтырады оқырмандарды. Надежда Мейхер инста оқырмандарына сәтті күн тілеп, үстіндегі жарасымды киімдерін өзінің брендінен алғанын жазған. Ал оқырмандары Мейхердің құлпырып жүргенін байқапты. Ирина Шейк Версачи көрсетіліміне қатысты. Әдеттегідей сұлу оттай ыстық көрінген жанкүйерлер жанарына. Бүгінге осы, келесі кездескенше.